Біз бүгін жетіге көбейтудің кестесін құрамыз. Тыңда, көк бұрыштың көшетін үш қатарға жеті түптен отырғызды. Барлығы неше түп көшет отырғызды? Жеті көбейту үш тең 21. Барлығы 21 түп көшет отырғызды. Әр қатардың мәніне жетіні қоса отырып, жетіге көбейтудің кестесін құруды жалғастырайық. Жетіні көбейтемін бірге, тең болады жеті. Қосу жеті тең 14. 14 қосу жеті тең 21. 21 қосу жеті тең 28. Біз жетіге көбейтудің кестесін құрдық. Оны есіңде сақта.